айналайын жастар, мынау біз табанымыз басып тұрған жер біздікі, айналамыздағы ел біздікі, өмір сүріп жатқан қала біздікі, оның ішінде бүкіл бәрімізге ортақ дүниенің бәрі біздікі. Сондықтан анау әлеуметтік желідегі басқа да адамдардың айтқанына еріп мынандай бүліншілікті жасаған дұрыс емес деп ойлаймын. Ең бірінші мен сіздермен біргемін, сіздерді қолдаймын, бірақ бұлай баруға болмайды. Ертең соның бәрі біздің мойнымызға түседі, ана шығын кетіп жатқан шығындарды. Соны ойлау керек. Ең бастысы ана сыртта тұрып, жұрттың арасына кірмей тұрып, жұрттың бәріне жиналыңдар, мынандай жасаңдар деген провокациялық нәрселерге еруге болмайды, әсіресе жастарға. Ертең бәріне жауап беретін сіздер. Сондықтан осы жағын қатты ойлаңдаршы. Сондықтан біз бәріміз біргеміз, бүкіл халық бірге, үкімет те бізбен бірге шындап келген. Сондықтан бір ақ нәрсені ойлау керек. Қалай болғанда да өзіңнің талабыңды бейбіт түрде талап қоюың керек. Кеше Алматыда болып жатқан нәрсе адамның жанына ауыртады. Ертең кім жауап береді? Әрине сендер жауап бересіңдер. Сондықтан осыны қатты ойлану керек. Мен сіздерге жақсылықтан басқа тілейтінім жоқ.